Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз коттедж құрылымы және қолданылуы. Біз Python программа бірінші дәрісте Python программалау тілінде қолданылатын құрылымдарды талдаған кезімізде коттедж құрылымының бар екенін анықтағанбыз. Коттедж құрылымы өзгермейтін құрылымға жататын, өзгермейтін. Енді қарастыратын сұрақтарымыз коттедж құрылымы, коттедж құрылымына қолданылатын әдістер мен функциялар және бекіту мысалдары. Коттедж дегеніміз реттелген элементтер жиыны. Коттедж құрылымының тізімнен айырмашылығы оны өзгертуге болмайды. Яғни тізім элементтеріне не өзгеріс жасалынбайды. Коттедж тупл типіне жатады. Коттеджді құруға тупл функциясы қолданылады. Тізімді қолдануға бізге лист функциясы қолданылатын болса, ал коттеджді анықтауға тупл функциясы қолданылады. Коттедж элементтері дөңгелек шақшаға алынып жазылады. Ал тізім элементтері бізде естеріңізде болса, мында квадрат жақшаға алынып жазылатын. Коттедж элементтерін, коттедж элементтерін дізім негізінде де құруымызға болады. Мысалы, мына B тупл деп мына дізімді алатын болса, біз коттедж дізім элементтерінен коттеджді құрамыз. Сонымен коттедж дегеніміз реттелген элементтер жиыны, дізімнен өзгешелігі оны өзгертуге болмайды. Коттеджді анықтауға тупл функциясы қолданылады және коттедж элементтері мына дөңгелек шақшаға алынып жазылады. Енді коттедж элементін, коттедждегі бірнеше элемент болатын болса, сол коттедж элементін біз индекс арқылы алуымызға болады. Коттеджге элементтерін қиып алуға болады, біріктіру және қайталау амалындағы орындалады және жиынға тиістілікті тексеруге болады. Сонымен коттеджге орындалатын амалдарды анықтайтын болсақ, коттедж элементі индекс арқылы алынады. Бірінші индексі оның 0-ден басталады индекс. Коттедж элементтерін қиып алуға болады. Көріп отырсыздар, үшінші элементтен бастап алтыға дейін, үшінші, төртінші бөлігі. Коттедж мында мына берілгеннен бастапқы камызды, егер біз үшінші қадам минус бірді көрсетсек, ол кері ретпен орналастыруға болады. Коттеджге жиынға тиістілікті тексеруге болады. Ин 8 емес К-ға тиісті ма деп тексеретін болса, К коттеджінде 8 элементі бар. Ал 10 ин К деп тексеретін болса, 10 элементі коттеджде жоқ, қайтаратын мәні фальш болады. Сонымен қатар коттеджде элементтерін қайталауымызға болады. Сонымен коттедж элементтерін біріктіруімізге болады. Сонымен коттеджге орындалатын амалдарға тоқталатын болсақ, біріктіру, қайталау және жиынға тиістілік амалдары және қиып алу амалдарын орындауға болады екен. Коттедждің екі әдісі бар. Индексі арқылы мәні бойынша элемент индексі анықталады. Мысалы, K тең S индекс 30 деп өтсақ, S коттедждегі 30 деген элемент, мәні 30-ге тең элементтің индексін анықтап береді. Екінші әдісіміз count әдісі арқылы белгілі мәнді элементтер саны анықталады. Мысалы, белгілі коттеджімізде 40 мәні 40-қа тең элементтің қанша екенін санын анықтауымызға болады. Коттеждегі элементтер санын len функциясы арқылы анықтаймыз. Элементтер саны анықталады. Бүтін сандардан тұратын А коттеджі бөлген коттедждің ең кіші элементін анықтаңыз. Коттедж элементтерін тізім негізінде генератормен анықтап аламыз. Біз тізім элементтерін тізім генераторы арқылы анықтауды білеміз. Жаңа мен
кортеж элементі, кортежге дөңгелек жақшағы қолданып, зімге кайдар жақшағы қолданып. Кортеж элементтерін зімелетінде анықталғанымызда, ары қарай бірінші элементті менюмін деп тексеріп алып, келесі элементтерін салыстыру арқылы менюмді анықтаймыз. Бұл жерде көңіл аударатын затымыз кортеж элементтерінің тізімі арқылы анықталуы және кортеж элементтерінің сәйкес элементтеріміз индексі арқылы көрсететініміз және амалдарды орындауға да сол индекспен жүретініміз көрсетуіміз. Яғни минимум табу бұл енді стандарт, ең қарапайым алгоритм. Ары қарай кортежге амалдардың орындалуын қарастыратын болсақ, кортеж элементін мына генератор, тізім генератор арқылы тізім негізінде анықтап аламыз да, мынадан кейін мына амалдардың керілетін орналастыру, қиып алу, элементке тиістілік, қайталау амалдары. Жол берілген жолдағы дауысты дыбыстардың санын анықтаңыз. Бұл жерде біз кортеждің қолданылуын көрсетейін отырмын. Бірінші кортежде біз берілген сөз анықтап алсақ, екінші кортежде біз дауысты дыбыстардан құратын болсақ, бұдан кейін біз берілген жолдың кортеж элементтерінің санын анықтап алғаннан кейін мына тиістілік белгісін қолдана отырып біз берілген сөз жолдағы дауысты дыбыстарды оңай анықтауымызға болады. Яғни бұл жерде бастап берілген сөздің екінші жиынға тиістілік амалын қолданып отырмыз. Матрицаны сипаттауға да кортеждер тізімін қолдануға болады. Яғни матрица элементтерін біз кортеж арқылы анықтауымызға болады. Матрицаның әрбір элементі сәйкес бір кортежге тең. Сонымен қатар ішкі сортед функциясы арқылы кортеж элементтерін сұрыптауымызға болады. Көріп отқан амалдарды қарап отқанымыз, біз белгі кортеждегі элементтерді санын, элементтің индексін, элементке тиістіліктерді ғана анықтап отырмыз. Кортежге ешқандай өзгеріс амалын, кортеждегі ізделінді элементтердің индексін, санын, тиістілігін ғана анықтап отырмыз, бірақ кортеж элементтеріне өзгеріс жасап отқан жоқпыз. Тағы бір сақтайтын зат, бір элементтен тұратын кортеждің құрылуы. Бір элементтен тұратын кортежді құрған кезімізде, сол элементтен кейін үтір қойылады. Бір элемент болса да, үтір міндетті түрде қойылады. Осы ескертуді естеріңе сақтаңыздар. Енді осыла айтылған заттардың программада орындалуын қарастырайық. Экранға назар аударыңызды. Міне, сонымен кортеж құрылымын анықтауға бізге тупл қызметшесі қолданылады. Кортеж элементтер дөңгелек шақшаға алынып жазылады. Екіншісі, кортежді тізім негізінде анықтауымызға болады. Кортеж элементіне, кортежге бізге дөңгелек шақша қолданылса, тізімге квадрат шақша қолданылады. Мына тізім негізінде біз кортежді анықтап отырмыз. Ары қарай, яғни жол негізінде де біз кортежді анықтауымызға болады. Сәйкес міне орындауларын көріп отырсыңдар. Тізім негізінде кортежді анықтап отырмыз. Мына біз өзіміздің қолданушы, өзіміздің кортеж элементтерін анықтағанымыз, мына жол негізінде кортеж элементтері анықталып тұр. Мынау біздің жаңағы кортежге қолданылатын амалдар. Бірінші кортеж тізімі, кортеж элементтерін тізім генераторы негізінде тізім арқылы анықтап аламыз. Тізім негізінде. Бұдан кейін мынау бізде үшінші қадам минус бір болған кезде берілген элементтерді кері ретпен орналастырады. Мынау
3-ші және 6-ші индекс аралығында элементтерді қиып алады. Мынау бізде жаңа жиынға тиістілік орындалатын операцияларды анықтаған кезімізде біз қиып алу, жиынға тиістілік, қайталау, біріктіру дегенбіз. Солардың мысалы. 8 элементі мына Е кортежінде бар ма, соны анықтайды. Бұдан кейін бірді тексереді. Ары қарай. Мынау бізде қайталау операторы. Мысалы, мына жерге мен 14 деп өзгертетін болсам. Так, орындауға жіберейік. Нәтижесі сандар генератор арқылы анықтап тұрғаннан кейін 8-імізде жоқ екен, 14-імізде жоқ екен. Мынау нәтижені міне экраннан қараңызды. Мына бір бастапқы берілген кортежіміз. Мына сол кортеж қадам минус 1 болғаннан кейін кері ретпен орналастырады. Мына 3 пен 6-шы индекстерді 3-ші индекстен 6-шы индекске дейінгі элементтерді қиып алады. Мынау жылынға тиістілік, екеуі де 8-де 14-те берілген немізде жоқ екен. Сосын мына берілген нені 3 рет қайталап береді. Қайталау 10-25-50-де 3 рет қайталап отыр. Келесі мысалымыз берілген кортеждегі минималды элементті табу. Яғни бұл жердегі негізгі көрсеткені отырғанымыз кортеж элементінің индексі арқылы анықталатын көріп отырмыз. Тізім генераторы арқылы анықтап аламыз. Баспаға береміз. Мынау стандарт қарапайым алгоритм. Бірінші элементті минимумдеп алып, қалғанымен салыстырамыз. Егер үлкен болса, сол ағымдағы элементті кіші деп аламыз. Нәтиже мысалы генераторды бүтіп өзге түсірейік. Плюс мысалы 15 дейік. Программаны орындауға жіберем. Міне генератор бізге кортеждің 10 элементін анықтап берді. Ішіндегі ең кішісі 15 екен. Келесі мысалда берілген жолдағы дауысты дыбыстардың санын анықтайды. Берілген жолымыз жол берілген, екі кортеж түрінде. Екіншіде біз бұл жерде латын алфавиті бойынша латын алфавитінің дауысты дыбыстарынан екінші кортежді құрып қоямыз да. Жиынға тиістілік арқылы бұл программаны есепті тез ғана шеше қоямыз. Егер ағымдағы берілген жолына екінші жиынға дауысты дыбысқа тиісті болса, біз санаушының санын бірге арттырамыз. Сонымен берілген жолдағы дауысты дыбыстардың саны, мысалы 8 екен. Мысалы мынаны бетіп тағы да жолды өзгертетін болса, мысалы орындауға жіберейік. Дауысты дыбыстардың саны 12 екен. Келесі мысалда біздің көрсетейін дегеніміз кортеж элементтерін сұрыптауымызға болады. Сәлмен мына жерде қазір өзгеріс жасайын. Программаны сортед функциясы арқылы сұрыптауымызға болады. Міне біздің өсу реті бойынша кортеж элементтерін сұрыптап берді. Сонымен бүгінгі дәрісті қорытындайтын болсақ, біздің бүгін дәрісте қарастырған құрылымыз кортеж, кортеждің анықталуы, кортежге орындалатын функциялар, кортеждің өзінің әдістері мен жаңағы амалдарды біз бекіту мысалдарымен қарастырдық. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәріс аяқталды.